Бүгінде әрбір үйде дерлік кір жуатын машина бар. Дүкенде ұнтақтар мен дақтарды кетіретін құралдардың түр-түрі кездеседі. Бірақ адамдар сонда да химиялық тазалау орындарына жиі барады. Өйткені сырт киімдерді үй жағдайында жуып кептіру оңай шаруа емес. Сонымен қоса қымбат көйлек не шалбарды дұрыс тазаламаса, оны бүлдіріп алуға болады. Оның үстіне химиялық тазалау орындарына тек киім ғана емес, пердеден бастап көрпеге дейінгі үйдегі түрлі бұйымдарды да тапсыруға болады. Бұл мұндай кәсіпорындардың қызметіне әр қашан сұраныс болады деген сөз. Тиісінше осы іспен айналысамын деген адамға жұмыс та табылады. Бұл қолымнан келеді жобасы. Біз сіздер үшін отандық еңбек нарығындағы бос жұмыс орындарын іздеп табамыз. Әлемдегі ең алғашқы химиялық тазалау орны 1825 жылы Францияда пайда болған. Ол кезде заттар керосиннің көмегімен тазаланатын. Алайда бұл сұйықтық тез жанатындықтан өрт пен жарылыс оқиғалары жиі болып тұратын. Әрине, киім-кешек пен басқа да тоқыма заттарын тазалаудың қазіргі әдісі ондай қауіпті емес. Керісінше, бүгінде химиялық тазалау орталықтары көп адамның өмірін жеңілдетіп, уақытты үнемдеуге көмектеседі. Негізі ондай орындарда тек киім ғана қабылданбайды. Орталыққа үй тоқымасын да тапсыруға болады. Бұл өте ыңғайлы. Өйткені көп қыз-келіншек пердесін, не көрпесін қалай тазалайтынын білмей әлекке түседі. Сөйтіп интернетте не таныстар арқылы жақсы орындарды іздей бастайды. Сондай орындардың бірі Нұр-Сұлтанда жұмыс істеп тұр. Алматыда да бөлімшесі бар. Негізі компанияда 20-ға жуық адам еңбек етеді. Арасында түрлі мамандар бар. Біреуі заттарды қабылдап алады, басқасы үтіктейді, енді бірі қаптаумен айналысады. Одан бөлек таза бұйымдарды клиенттерге жеткізетін жүргізушілер де бар. Технолог мамандардың өздері түрлі бағыттар бойынша бөлінеді. Бірі тек химиялық тазалау үшін, басқасы аква тазалау үшін жауап береді. Бибігүл Салмағанбетова сол технологтардың жұмысын қадағалайды. Приехала сюда в Астану вообще в 2006 году. Мен Елордаға 2006 жылы көшіп келдім. Қарапайым жұмыстан бастадым. Химиялық тазалау орнына адам керек деген хабарландыруды көріп қалдым. Сонда бардым. Негізі алғашында басқа жерде жұмыс дегенмін. Әрі қарай дамып өскім келді. Алайда кәсіпорын ондай мүмкіндік бере алмайтын болды. Сосын 2016 жылы танысым жаңа химиялық тазалау орны ашылғанын және онда адамдар керек екенін айтты. Келдім, мені бастығымыз күтіп алды. Жұмыстың ерекшеліктері туралы айтты. Не істеу керектігін түсіндірді. Алғашында мені заттарды қабылдайтын бөлімге жіберді. Алайда ол жер жаңадан ашылғасын адам аз болатын. Сондықтан ішім пісіп, өзімді қоярға жер таппай кететін. Маған үнемі адамдармен сөйлесіп, араласып отыру керек. Бастықтан басқа жерге ауыстыруын сұрадым. Ол кісі мені цехқа жіберді. Маған ол жердегінің бәрі қызық болды. Заттарды қабылдаудан бастап, дақтарды кетіру дегенің бәрін білдім келді. Әсіресе осы дақтарды кетіру жағы мен үшін қызық болды. Өйткені кез келген затты тазаламас бұрын дақтарын кетіріп алу керек. Технолог болу үшін оқу керек болды. Сондықтан басшылық мені Беларуське жіберді. Негізі бізді үнемі оқуға, семинарларға жіберіп отырады. Өйткені химиялық тазалау ісінің басты талабы осы. Себебі біздің салада түрлі технологиялар өте көп. Олар үнемі жаңарып отырады. Мүмкіндігінше барлығын білуіміз керек. Маған жаңа дүниенің бәрі қызық. Жұмысымды жақсы көремін. Өзімді басқа салада елестете алмаймын. Семинарлар жыл сайын өтеді, алайда қазір пандемияға байланысты көп адам жиылатын іс-шараларды ұйымдастыруға болмайды. Сондықтан онлайн кездесулер өткізіп, Ресейдегі не Германиядағы мамандармен байланысқа шығып отырамыз. Ұлттық экономика министрлігінің статистика жөніндегі комитетінің мәліметіне сәйкес, биыл қазақстандық химиялық тазалау орындарының тарифтері 5%-ке артқан. Мәселен, ер адамдардың костюмын алсақ, Шымкентте оны тазалау құны орта есеппен 2000 теңге. Бұл Қазақстан бойынша ең төмен баға саналады. Алматыда ол көрсеткіш 3500 теңге. Ең қымбат баға Нұр-Сұлтанда. Мұнда ер адамның костюмын тазалаудың орташа құны 4500 теңге шамасында. Алайда соған қарамастан, кәсіпкерлер химиялық тазалау орталықтарының қызметіне деген сұраныс әр қашанда жоғары екенін айтады.
Я до этого сама неоднократно пользовалась услугами химчистки. Мен химиялық тазалау орындарының қызметін жиі пайдаланатынмын. Бір күні кезекті көйлегімді тапсырып жатқанда, осындай орынды неге өзіме ашпасқа деген ой келді. Сөйтіп, ақпарат іздеп, нарықтағы жағдайды зерттей бастадым. Ол кезде Алматы мен салыстырғанда елордада химиялық тазалау орындары аз болатын. Сондықтан алғашқы цехті Астанамызда аштық. Бірақ барлығы біз ойлағандай оңай шаруа болған жоқ. Мен бұл істің қыр-сырын білу үшін Германияға барып қайттым. Онда киім тазалайтын аппараттар жасап шығаратын зауытта болдым. Мамандар бізге бәрін түсіндіріп, тәжірибесімен бөлісті. Сөйтіп, неміс техникасын қолданған дұрыс деп шештік. Негізі бізде итальяндық жабдықта бар. Кәсіп бастау оңай шаруа емес. Әдетте көп мәселе ақшаға кеп тіреледі. Бірақ химиялық тазалау орнын ашу кезінде қосымша талаптар қойылады. Кәсіпкердің айтуынша, орталықты ашу үшін кез келген ғимарат жарай бермейді. Онда кәріз жүйесінен бастап, электр энергиясы мен қамту жүйесіне дейінгінің барлығы жіті қадағаланады. Когда открывали, казалось, что это все будет легко. Негізі ісімізді ашқанда барлығы біз ойлағандай оңай болған жоқ, біраз қиындықтарға тап болдық. Солардың бірі ғимарат мәселесі. Химиялық тазалау орнындағы электр қуаты 70-100 вольт болу керек. Алайда көп нысанда 10 вольт қарастырылған. Ал бұл біз үшін жеткіліксіз. Оның үстіне біздің кәсіпорынның ауаны тазалау не кәріз жүйелері бөлек болу керек. Яғни тұрғын үйдің ауаны тазалау не кәріз жүйелерімен ортақ болмауы шарт. Үйтіп-бүйтіп кеңсе таптық. Бізге алғашқы капиталға 60-70 мың евро керек болды. Бұл ақшаның жартысын банктен несие ретінде алдық. Жабдықтың көп бөлігін Еуропадан сатып аламыз. Бұл да көп ақшаныға жетеді. Жаңа айтқанымдай бөлек ауаны тазалау және кәріз жүйелерін жүргізу үшін де біраз шығындалдық. Десе де ең қиын мәселенің бірі жақсы мамандар табу болып шықты. Кәсіпкер хабарландыру арқылы келген адамдардың көбінің біліктілігіне көңілі толмағанын жасырмайды. Бұл істе ең бастысы жұмыс тәжірибесі дейді. Өйткені қызметкердің білместіктен жіберген қателігі қосымша шығынмен қатар компанияның абыройына да нұқсан келтірері сөзсіз. Сондықтан кәсіпорын басшылығы жұмысшыларының біліктілігін арттыру үшін оларды оқытып, түрлі іс-шараларға қатыстырудан жалықпайды. Тіпті шетелге де жіберіп отырады. У нас есть сайт. Бізде сайт бар. Онда біздің сала мамандарына арналған семинарлар туралы ақпарат жарияланып отырады. Мұндай іс-шаралардың түрлері өте көп. Мәселен, заттарды қабылдап алатын мамандарға не аква тазалау жөніндегі мамандар, не технологтарға арналған семинарлар болуы мүмкін. Біз жұмыс барысында қызметкерлеріміздің осал тұстарын анықтап, артынан сол кемшіліктерін түзету үшін оқуға жібереміз. Оқу кейде осы Нұр-Сұлтанда өтуі мүмкін, кейде басқа қалаға жібереміз. Мүмкіндігінше қызметкерлеріміздің біліктілігін арттыруға тырысамыз. Өйткені қанша дегенімен қызмет көрсету саласында жұмыс істейміз ғой. Біз өзге химиялық тазалау орындарының басшылығымен бірігіп қызметкерлерімізді қосымша оқыттық. Ондай шаралар әлі күнге дейін өткізіледі. Біз бір орында тұрмаймыз, даму керектігін жақсы түсінеміз. Өйткені жыл сайын жаңа жабдықтар пайда болады, жаңа химиялық заттар жасап шығарылады. Жақында Алматыдағы кәсіпорнымызға озон шкафын сатып алдық. Негізі ол барлық орындарда бола бермейді. Бұл шкаф киімдердің иістерін кетіріп, бактериялардың көзін жояды. Болашақта сондайдың біреуін осы Нұр-Сұлтандағы бөлімге де алсақ деп отырмыз. Еуропада 5000 тұрғынға, ал АқШ-та 10000 тұрғынға бір химиялық тазалау орталығынан келеді екен. Елімізде де мұндай кәсіпорындардың қызметіне сұраныс бар. Компания айына шамамен 2500 зат қабылдайды. Жыл мезгіліне қарай табыс көлемі де әртүрлі болады. Мәселен, жазда орташа чек 7000 теңге шамасында болса, қыста 20000 теңгеден асады. Допустим, в городе средняя цена на услуги химчистки. Негізі, қалада химиялық тазалау орталықтарының қызметіне деген орташа баға орнатылған. Мәселен, шалбар не жейдені қабылдау бағасы шамамен 1600-1800 теңге. Сырт киімнің құны бөлек, оны тазалау қымбатырақ болады, өйткені шығыны көп. Көрпе мен перде де осылай. Білікті мамандар тапшылығынан бөлек компания өкілдері өзге де қиындықтар барын айтады. Олар шетелден әкелінетін химиялық заттарға байланысты. Основная сложность закупки химикатов.
Химиялық заттар сатып алу жағы қиындау, өйткені біздің кәсіпорынның жабдығына арнайы перхлор деп аталатын ертінді қажет. Оған шетелден тапсырыс береміз, алайда доллар бағамы бір түсіп, бір көтерілгендіктен перхлорды осында алдыру қымбатқа соғады. Сол үшін үнемі жағдайды бақылап отырамыз. Шығындар артқасын киім тазалау бағасында көтеруге тура келеді. Біз семинарларға барғанда түрлі химиялық заттармен танысып, соларды пайдаланып көреміз. Бірақ қазақстандық өнімнің тиімділігі төмен. Өкінішке қарай бізде бұл заттардың өндірісі әлсіздеу. Сондықтан оларды шетелден алдыруға мәжбүріміз. Айта кететін тағы бір мәселе, химиялық тазалау орталықтарының жұмысында тәуекелге бел бұғыға тура келетін сәттер жиі болып тұрады. Өйткені әр матаның қасиеті әр түрлі. Сондықтан кейде қабылданған заттар білінуі мүмкін. Ондай жағдайларды болдырмаудың бірден бір жолы тәжірибе жинау. В нашей работе очень важно это опыт. Біздің жұмысымызда тәжірибенің болуы аса маңызды. Өйткені оқып үйренген бір бөлек, көзбен көріп қолмен ұстап жұмыс істеу басқа шаруа. Матаның қандай ерекшеліктері барын жұмыс барысында білеміз. Мысалы, оның түсі оңып кетіп не отырып қалуы мүмкін. Не басқа да ерекшеліктер болады. Оған тек жұмыс барысында ғана үйренуге болады. Бәрін бірден біліп кету мүмкін емес. Клиенттермен де жұмыс істей білу керек. Оларға неге кейбір затты тазалауға болмайтынын түсіндіре алуымыз қажет. Мәселен, танымал өндірушінің қымбат киімі болады. Бірақ кейде ондай зат бір-бірімен үйлеспейтін матадан тігілуі мүмкін. Үйлеспейтін дегеніміз, мәселен, матасының бір бөлігін химиялық тазалауға болатын болса, екінші бөлігі тек аква тазалау үшін ғана жарамды. Яғни, бір технологияны қолдану мүмкін болмайды, өйткені кейін білінеді. Осындай жағдайда біз мәселені шешудің жолдарын іздейміз. Осыны клиенттерге де түсіндіру керек. Бұл да қиындықтар туғызуы мүмкін. Кейде мынандай жағдай да болады. Мәселен, адам киім сатып алып, ондағы зат белгіні кесіп тастайды. Өйткені онда жазу көп болады. Әсіресе танымал өндірушілер осылай істегенді жақсы көреді. Онда заттың қандай матадан тігілгені және тазалау ерекшеліктері көрсетілген. Мәселен, кейде затты мүлде тазалауға болмайтыны да жазылады. Алайда адамдар зат белгіні кесіп тастайды. Сосын оны қалай тазалау керектігін білмей әлекке түседі. Менің тәжірибем мол. Жазулар болмаса да қандай өңдеу қажет екенін білемін. Алайда клиентке түсіндіруге міндеттімін. Кешіріңіз, мында тиісті жазулары жоқ екен. Оны тек сіздің келісіңізбен ғана өңдей аламыз деймін. Олар біздің ұсыныстарымызға құлақ асып келісімін беріп жатады. Көрші ел Ресейде арам пиғылды адамдар химиялық тазалау орталықтарының есебінен ақша жасайтын көрінеді. Мәселен, олар киімінің бүлінгенін алдын ала біліп келеді. Сөйтіп оны тазалауға береді. Алайда қабылдау кезінде қызметкерлер оны байқамай қалуы мүмкін. Салдарынан заттарды әкетуге келгенде әлгі бүлінген жерлерін көрсетіп, химиялық тазалау орталығынан ақша бопсалайды екен. Абырой болғанда жергілікті компания қызметкерлерінің басынан ондай жағдай өткен жоқ. Алайда Бибігүл Салмағанбетованың жұмыс тәжірибесінде бір қызық оқиға болған екен. Кез келген технолог қателік жасайды. Менің де басынан сондай жағдай өткен. Ол кезде бұл істің қыр-сырын енді үйреніп жүргенмін. Мен итальяндық киім дизайнері Валентинаның көйлегін бүлдіріп алдым. Оның бағасы 850 мың теңге болған. Бұл толығымен менің қателігім болды. Бақытыма орай, көйлек иесі айқай шу шығарған жоқ. Біз еш ырыссыз сөйлесіп бір мәмілеге келдік. Мен өз жалақымнан бөліп төлеп оның құнын өтедім. Сөйтіп бұл өмірімде алғаш рет бүлдірген затым болды. Осы оқиғаны ешқашан ұмытпайтын шығармын. Көйлек иесіне алғысым шексіз. Бірақ барлық клиент онда емес қой. Кейбірлер шу шығарып ұрсады. Әрине, бұл біздің қателігіміз. Оны өзіміз де жақсы білеміз. Бірақ клиенттер де түсіністік танытса жақсы болар еді. Жалпы химиялық тазалау орталығында көп нәрсе технологтың біліктілігіне байланысты. Өйткені киімді не басқа да бұйымды өңдеудің оңтайлы режимін дәл осы маман таңдайды. Подозрение технолога, главного технолога. Бас технологтың міндеті ең алдымен химиялық тазалау орталығының көрсететін қызметтің сапасын бақылау. Мен заттардың қалай тазаланғанын, қалай үтіктелгенін тексеріп отырамын. Басқа технологтардың жұмысын да қадағалаймын. Өйткені қанша дегенмен адами фактор деген болады. Кейде қызметкерлер ойы басқада болып, бірдеңені байқамай қалуы мүмкін. Менің міндетім осындай жағдайларды болдырмау. Сонымен қоса басшылықтың тапсырмаларын да орындау. Бұл да менің тікелей міндетім. Негізі бізде жұмыс былай басталады. Қызметкерлеріміз заттарды қабылдап алады. Таңертең технолог келіп оларды іріктейді. Кейбіреуін химиялық тазалауға, басқасын аква тазалауға жібереді. Сөйтіп әр технолог өзінің затын бөліп алып өңдеуге кетеді.
Сосын олар бұйымдарды матасына, көлеміне, не түсіне қарай ажыратып алады. Артынан заттағы дақтарды кетіріп, тазалауға жібереді. Осыдан кейін бұйымдарымыз үтіктеліп, қаптау бөліміне түседі. Соңында қабылдау бөліміндегі қызметкер клиентке тапсырысыңыз дайын деген хабарлама жібереді. Міне, біздегі жұмыс процесі осындай. Жақсы технологтарға әр қашанда сұраныс бар. Нұрсұлтан қаласы бойынша ондай мамандардың орташа жалақысы 250-300 мың теңге шамасында. Бибігүл Салмағанбетова сүйіктісінің арқасында жағдайын біршама жақсартып алғанын айтады. Мәселен, технолог химиялық тазалау орталығына келгелі бері өзіне көлік, тұрмыстық техника мен жиһаз сатып алған. Я хочу улучшить еще свои жилищные условия. Мен жағдайымды одан әрі жақсартым келеді. Кезінде коммуналдық пәтерде тұрдым. Осы жұмысының арқасында бір бөлмелі пәтер сатып алдым. Болашақта баспанамды кеңейту жоспарда бар. Яғни одан да үлкен пәтер алсам деймін. Оның үшін өз қалауым бойынша әрлендіргім келеді. Бірақ жұмыс басшылығыма байланысты уақыт тапшы. Сондықтан дизайнер маманды шақыртамын. Сөйтіп болашақта рахаттана өмір сүргім келеді. Химиялық тазалау орталығының маңында орналасқан үйлердің тұрғындары оның ықтимал клиенттер саналады. Кәсіпорын қызметін пайдаланушылар санын арттыру үшін ең бастысы компания беделіне нұқсан келтірмеу керек. Бұл әрине қызметкерлерге де байланысты. Кәсіби біліктілігінен бөлек олардың бойында тіл тапқыштық секілді қасиет болу керек. Және де ең бастысы клиенттің айтқаны әр қашанда дұрыс қағидасында ұстану қызмет көрсету сапасын тек жақсарта түсері сөзсіз. Когда я вижу такую вещь, я всегда предупреждаю клиента, что возможно так. Кейде бізге тазалануы қиын заттар келеді. Ондай жағдайда мен клиенттерге бірден ескертемін. Мынау, сіз ойлағандай болмай қалуы мүмкін деп айтамын. Егер ол келсе ғана заттарды қабылдап аламыз. Яғни соңғы сөзді клиенттер айтады. Кейде олар тәуекелде бел буып, мейлі, өздеріңіз біліңіздер деп киімдерді тастап кетеді. Сосын бәрі ойдағыдай дұрыс болып шығады. Ал енді біреулер ескертуімізден кейін жоқ, рахмет, керек емес. Бұл мәселені өзім шешемін дейді. Сөйтіп олар дақтың үстіне қосымша бірдеңе тігіп алып жатады, немесе басқа жолдарын іздейді. Негізі біздің жұмысымызда сақ болу керек, ұқыптылық та қажет. Сонымен қоса тез шешім қабылдау да аса маңызды. Мәселе туындаса, оны тиімді жолмен шеше білу керек. Мен адамдармен көп араласқанды ұнатамын. Олар сұрақ қойса болды, жаным қалмай бәрін түсіндіруге тырысамын. Ұқыптылықпен қатар біздің жұмысымызда жылық қабақ таныта білу де маңызды. Өйткені біздің салада адамдармен көп қарым-қатынас орнатуға тура келеді. Сол себепті қызметкерлердің бойында осы қасиетте болу керек деп санаймын. Ұқыптылық деп отырмын ғой, бұл өте маңызды. Өйткені біздің жұмыста химиялық заттарды шатастырып алуға болмайды. Мәселен, агрессивті және агрессивті емес құралдар болады. Қызметкер шатастырып алып, агрессивті затты жібек матаға құйып жіберсе болды, ол зат бөлінді дей беріңіз. Өйткені мұндай жағдайдан кейін жібектің түсі бірден өзгеріп шыға келеді. Сондықтан осы матадан жасалған киімдерді киген кезде де ұқыпты болу керек. Коронавирус пандемиясы кәсіпкерлер үшін ауыр соққы болғаны сөзсіз. Бұл өзге елдерде де байқалып отырған жағдай. Мәселен, пандемия басталғалы ақшта әрбір 6-шы химиялық тазалау орталығы жабылып қалған. 2022 жылдың жазына дейін ондай кәсіп орындардың 30% өзін банкрот деп жариялауы мүмкін деген болжам бар. Негізі 2020 жылдың көктемінде компанияның жұмысы тоқтап қалғанда мемлекет тарапынан көмек көрсетілді. Еліміздің ұлттық экономика министрлігінің мәліметінше, экономиканың індеттен зардап шеккен секторларын қолдау мақсатында шағын және орта кәсіпорындардың несиелерін қайта қаржыландыру шаралары қолға алынған. Субсидиялау мерзімі 3 айға ұзартылды. Бұл мақсатқа бюджеттен 18 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Мы выплачивали своим сотрудникам во время пандемии 30% от оклада. Біз карантин кезінде өз қызметкерлерімізге жалақысының 30%-ын төлеп отырдық. Яғни мүмкіндігінше қолдау көрсеттік. Кейіннен ашық қосымшасы арқылы жұмыс істеуге рұқсат берді. Алайда коронавирус жұқтырып, жұмысқа шыға алмай қалғандар болды. Олардың орнына өзім жұмыс істеген кездер болды. Өйткені мен жұмыстың қыр-сырын жақсы білемін. Сөйтіп заттарды қабылдау бөлімінде жұмыс істедім. Осылайша қиындықтарды шамамыз келгенше шешуге тырысып жатырмыз. Негізі химиялық тазалау орталықтары секілді шағын бизнес ашамын деген азаматтар мемлекет тарапынан көмекке үміт арта алады. Мәселен, Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында бизнес бастауға арналған курстар өткізіледі. Оның қатысушылары төмен пайыздық мөлшерлемемен несие ала алады. Жалпы бастау бизнес жобасы бұл 2017 жылдан басталған болатын. Жобаның басты мақсаты, яғни жұмыссыз азаматтарды
жена көп бала аналарды, аз қамтылған отбасыларды, сонымен қатар қандастарымызды белгілі бір жена кәсіпкерлік бағытқа оқыту мақсатында ашылған болатын. Енді биылғы таңда бұл бастау бизнес жобасын атқарып жатқанына, яғни 4-5 жылға жуық уақыт болды. Қазақстан Республикасының барлық аумағында, яғни облыс өңірлерінде бастау бизнес жобасы оқытылып жатыр. Енді биылғы 2021 жылға жобаның 5-ші легі өткізіліп жатыр. Бүгінгі таңда бұған дейін 4 лег өткізілген, енді осы 21 жылы соңғы 5-ші лег кезеңі өткізілуде. Енді 2019-2020 жылдары көп балалы аналар дың барлығы осы бастау бизнес жобасында оқып, өзінің жаңа бизнестерін ашқан болатын. Олардың барлығына арнайы жаңа 200 МРП көлемінде гранттар берілді. Яғни бұл қаражатқа шыққан кезде 583 мың теңге, яғни 600 мыңға жуық қаражат. Сол гранттардың барлығын алып, өздерінің жаңа бизнестерін ашқан көп балалы аналар өте көп. Сараң екі рет шығындалады демекші, тон не былғарыдан жасалған бұйымдарын үйде тазалап, бүлдіріп алмау үшін қазір адамдар оларды химиялық тазалау орталықтарына жиі апарады. Бүгінде бұл тек ақша ғана емес, уақыт үнемдеудің жолы. Қазіргі қарбалас заманда ол аса маңызды. Сондықтан киім мен үй тоқмасын кәсіби тазалайтын кәсіпорындардың жұмысына әр қашанда сұраныс болады. Сарапшылар өз ісін ашамын дегендерге тазалықтан табыс табудың дәл осы жолын қарастыруға кеңес береді. Өйткені бұл кәсіп аз уақыт ішінде өзін өзі ақтай алады. Демек, табысты бизнес. Ең бастысы, білікті мамандар қажет. Сондықтан бұл сенің де қолыңнан келеді.